Бір елді біріктіретін бір тіл. Қазақстан халықтарының тілдері күні құрметіне орай оңтүстік Қазақстан облыстық фармацевтикалық академиясында «Бір ел, бір тағдыр» тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Оған түрлі сала қызметкерлерімен бірге студенттер қатысты. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Талайдың басын қосқан бүгінгі жиынның көздегені осы. Жастарды ана тілін ардақтауға үйретіп, мемлекеттік тілдің мәртебесін арттыру. Бұл жиында әр саланың білікті мамандары жастармен пікір алмасты. Аға буын алдымен шәкірттерге, өкілдеріне қазақ тілінің тұғырлығы мен сұлулығын, өткірлігін тағы бір рет дәлелдеді. Әл-Фараби аудандық әкімшілігінің мұрындық болуымен өткізіліп жатыр. Оның негізгі мақсаты қазіргі кездегі мемлекеттік тілдің рөлін анықтау, сол жастарға жол жоба көрсету, мемлекеттік тілді дамыту барысындағы қандай мәселелер шешімін таппай жатқан солар бойынша пікір алмасу болып табылады. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтика академиясы көптеген өзге ұлт өкілдерінің басын біріктіріп отырған білім ошағы. Бүгінде мұнда шекарасып шеттен кеп білім алушылар да бар. Сондықтан мемлекеттік тілді дәріптеуде оқу ордасына артылар салмақ ауыр. Өйткені өзіміздің қандастар ана тілімізді өгейістіп жүргенде өзгеге тілді таныту тіпті қиын. Мен ұлтым орыс болғанмен, енді отаным Қазақстан, сол үшін қазақ тілімді өз ана тілімдей сүйемін және қадірлеймін, оның дамына өз үлесін қосамын. Мен ойлауымша, әрбір тұрғын ұлтқа байланысты емес, ол әрбір тұрғын мемлекеттік тілді білу керек. Қазақтың болашағы қазақ тілінде. Осыны ескерсек, ана тілімізді ардақтайтын іс-шаралар тек айтулы күн шеңберінде қалып қоймауы қажет. Маржан Жұрабай, Рулан Рустемов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.